Бағдарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана. Сіздің саулығыңыз, біздің жетістігіміз. Вичке шалдыққан әрбір жас денсау баланы дүниеге алып келеді. Ол үшін міндетті түрде ол пациент емделіп дәрігер айтқан кеңесті орындауға жет. Армысыздар, эфирде аман бұл бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта жетісті алдын алу онымен күрес орталығының бас дәрігерінің орынбасары Машеров Қожахмет Намазбайұлы. Сәлеметсіз бе? Студиямызға қош келдіңіз. Қазір елімізде репродуктивті денсаулықты қорғау апталығы басталды. Осыған байланысты біз жалпы АИТВ инфекциясын жыныстық жолмен берілуі, жалпы осы ауруға шалдыққан жастардың денсаулығын қорғау, ол жастарды емделу, бағанағы денсау баланы туу үшін жасалып жатқан медициналық көмектер турасында сұхбат жүргізуді жөн көрдік. Сұхбатымызды бастасақ, ең басты сұрағымыз, қазір енді дәрігерлер де көп айтып жатады жалпы, осы сіздердің орталықтарыңыз, мамандарыңыз да көп айтып жатады. Жалпы жыныстық жолмен кең тараған аурулардың бірі ол ВИЧ инфекциясы дейді жастардың арасында. Бұл шынымен қаншалықты рас? Бұл турасында не айтар едіңіз? АИТВ инфекциясының басқа жұқпалы ауруларға қарағанда ең негізгі табиғи жұғу жолдарының бірі ол қорғалмаған жыныстық қатынас. Сондықтан бейберекет жыныстық қатынасқа түскен жастарда әдетте тек жыныстық жолмен жұғатын ауруларды ғана емес, сонымен бірге осы АИТВ жұқтыру қаупі де өте жоғары. И жаңағы статистикалық мәліметтер бойынша біздің қаламыздағы АИТВ жұқтырғандардың 80%-дан астамы осы нағыз репродуктивті 15-49 жастағы жастарға тура келеді. 15-49 жас аралығындағы топтарына. Ал енді жалпы физиологияға келетін болсақ, жыныстық жолмен жұғатын аурулар әдетте соны жұқтырған жастарда, адамдарда әртүрлі жыныстық органдарында қабынулар болады. Сол қабынулардың салдарынан және репродуктивті функцияның төмендеуі, соның түбі бедеулікке алып келіп жатады. Енді бұл қабынулар кезінде тек қана осы репродуктивті функциялар ғана емес, сонымен қатар осы адамның вирус жұқтыру қаупі де өседі. Яғни қабынған жыныстық органдарында бірдегі жыныстық қатынастан бірдегенінен вирус жұқтыру қаупі өте жоғары болады. Сол себептен жетісі орталығының барлық клиенттері, пациенттері, келушілерін міндетті түрде арнайы достастық кабинеті деген ашылған. Ол 2004 жылдан бері ол кабинеттің негізгі қызметі осы АИТВ-ның жыныстық жолмен жұғатын болғандықтан осы жыныстық жолмен жұғу ауруларын диагностикалау және емдеу. Бұл және диагностикалау емдеу тегін әрі жасырын түрде жүргізіледі. Келген келушілердің аты жөнін немесе құжатын сұрамайды, сақтандырған сақтандырмаған ол мәртебесіне де қарамайды. Анонимді жасырын түрде ешқандай құжат талап етілмей, арнайы кодпен диагностика жасалып, және емі де тегін жүргізіледі. Түсінікті. Достық кабинеті дедіңіз, ол сіздердің орталықтарыңызда, ол жерде бағанағы сіз айтқандай есепке алған науқастарға барлығы анонимді түрде емдеу жұмыстар, диагностикалық жұмыстар анонимді түрде жүргізіледі. Бағана айттыңыз, репродуктивті жастағы жастардың ең көп жұқтырған ауру осы АИТВ инфекциясы, кең таралған түрі. Енді ауруда шалдыққан ол қалай білуге болады негізі, белгілері бола ма жоқ әлде, негізі жалпы дені сау адам, дені сау жас АИТВ инфекциясының бағанағы алдын алу үшін бір скрининг жылына немесе қанша рет тексеруден өтіп тұруы тиіс? Енді біздің жетісі орталығы мамандары арасында мынандай термин бар, ауру жұқтыру қаупі жоғары топ деп. Яғни өмір сүру салтына байланысты біреу және есірткі тұтынушы болса, енді біреу бейберекеттік жыныстық қатынасқа түсетін адамдар болуы мүмкін. Мұндай жетісі айтуы жұқтыру қаупі жоғары топтарға біз жылына 2 рет тексерілуді ұсынамыз. Яғни жылына 2 рет ол тексеруді жетісі орталығында кеп тексерілсе де болады, немесе өзінің емханасында тексерілсе де болады, немесе үшінші жолы жаңағы достастық кабинетінде анонимді түрде жедел тестпен тексерілуге болады. Жедел тесттің тексерілуінің тағы да бір ыңғайлысы, ол жерде біріншіден анонимді жасырын, екіншіден нәтижесін сол көзбе көз анализ тапсырғаннан кейін 15-20 минут ішінде сол жерде нәтижесін көре алады. Түсінікті. Оның барлығы тегін жүргізіледі. Оның барлығы тегін жүргізіледі. Түсінікті.
Енді жалпы дәрігерлерден жалпы жақшылықтан десіп жатамыз, осы ВИЧ-ке шалдыққан жас аналар, жастар денсау сәбиді өмірге алып келе алады деп, е? Жалпы шынмен статистика қандай, нақты фактілерге сүйене отырып айтсақ, және де денсау ұрпақты алып келу үшін қандай кеңестерге құлақ түрген жөн, қандай талаптарды орындауы тиіс? Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының зерттеулері бойынша, егер жүкті әйелде айтып анықталса, ол анықталған жағдайда тиісті емін қабылдап, және босану кезінде табиғи босану жолы емес, оперативтік кесарево тірлігі арқылы босанса, және баласын емізбесе, анадан балаға жұғу қаупін 3%-ға дейін төмендетуге болатын дәлелденген. Сол себептен Қазақстан Республикасында 2007 жылдан бері барлық жүкті әйелдер жүктілік кезінде айтуға міндетті түрде екі рет тексеріледі. Жетісу орталығында осы жылы, үстіміздегі жылы 8 жүкті әйел тіркелген, олардан 8 бала дүниеге келіп, барлығы дені сау. Ден сау сәби, түсінікті. Енді ал ден сау сәбиді туушын, мысалы, инфекцияға шалдыққан жасанылар қандай талаптарды орындауы тиіс, кеңестерге құлақ түруі тиіс? Енді бірінші кезекте ол жүкті әйелдер дәрігердің жаңағы өзін денсаулығын күту туралы талаптарын бәрін кеңестерін орындау керек. Яғни тек қана арнайы ретровирусқа қарсы препараттарды ғана емес, ол жалпы денсаулығын тамақ режимін, еңбек режимін, демалу режимін толық сақтау, салауатты өмір салтын ұстану және міндетті түрде жаңағы арнайы вирусқа қарсы препараттарды үзбей қабылдау керек. Үзбей қабылдау нәтижесінде әйелдің қанында вирусты анықталмайтын деңгейге деген төмендету мүмкіндігі бар. Яғни қанында уже вирус анықталмайтын деңгейге төмендегеннен кейін уже құрсақта анадан балаға жұғу қаупі де төмендейді. Ол бірінші шарты. Екінші шарты жаңағы мүмкіндігінше оператив түрде кесарево тірлігі арқылы босану. Үшінші шарты жаңа туған нәрестені ана сүтімен емізбеу. Ол үшін арнайы денсаулық сақтау министрлігінің ережелерімен барлық емханаларда осы айтып жұқтырған жүкті әйелдерді міндетті түрде жасанды сүт қоспаларымен тегін қамтамасыз етіледі. Түсінікті. Тіпті де енді емізбе үшін тегін сүтпен де қамтамасыз етілетін, шынымен ол науқастарға жасалып жатқан, оның дүниеге алып келген сәбилер үшін жасалып жатқан керемет жағдай екен. Түсінікті. Енді жалпы осы өзге де жасанылардан бөлек ВИЧ инфекциясына шалдыққан жастар, олар ұзақ өмір сүру үшін, енді бұл ауру болдым деп, олар өздерінде бағанағыдай төмен тастап кетуге хақылары жоқ деп ойлаймын. Сондықтан жалпы олар да өзінің қарапайым қатарластары сынды өмір сүру үшін, ұзақ өмір сүру үшін, сапалы өмір сүру үшін не істеу қажет? Енді әрине АИТВ инфекциясы деген диагноз өте ауыр диагноздардың бірі. Сондықтан осы диагноз анықталған біздің науқастарға, пациенттерге орталықта арнайы психолог мамандары бар. Олар сол психологиялық кеңес және қолдау жұмыстарын көрсетеді. Одан бөлек енді қазақта аш бала тоқ баламен ойнамайды деген мақал бар. Сол қағиданы ұстап отырып, біз өзіміздің пациенттерді теңге тең принципімен, яғни бұрын анықталып, ем қабылдап, қазіргі уақытта ауруын жеңіп, қанында вирус анықталмайтын деңгейге дейін жетіп, босанып, одан сау бала туып жатқан сондай пациенттерді біз сол топқа шақырамыз. Ол өзара осында көмектесу тобында ол пациенттер жаңадан анықталған пациенттерді күйзелісте жүріп, өз өзіне өміріне сенімсіздікпен қарап жүрген пациенттерге олар өз мысалдарымен көрсетіп әңгімесін айтып береді. Және осы дәрігердің айтқанына қарағанда кейбір пациенттеріміз сол теңге-тең принципімен жаңағы бұрын анықталған науқастардың солардың өмірінің солардың тәжірибесін бөліскеннен кейін осы емді бастап қолдап жатқандар бар. Ал енді статистикаға жүгінетін болсақ, бізде бүгінгі күнде 2004 жылы, осыдан 20 жыл бұрын Қазақстанда арнайы осы терапия енгізілді. Ол терапия тағы да қайталап айтам, тегін мемлекет есебінен жүргізіледі. Сол терапия қабылдаған уақыттан бастап айтып жұқтырғандардың арасында өлім көрсеткіші ондаған есе төмендеді. Яғни қазіргі заманауи препараттарды қолданып, дәрігердің нұсқауларын орындап жүрген пациенттер ешқандай уайымдамай өзінің жандағы
табиғи адамның өмір сүру ұзақтығы деген термин бар, ожидаемый продолжительность жизни, сол уақытқа дейін өмір сүру мүмкіндігі бар. Бүгін күнде осы жетісу орталығында біздің пациентіміз бар, оның жасы 89 жаста, және қазіргі уақытта денсаулық жағдайы қанағаттанарлық, емін әлі жалғастырып жатыр. Яғни жастарға да өзінің жаңағыдай өмір сүру ұзақтығына ешқандай күмәндамаса да болады, уайымдамаса да болады. Яғни ВИЧ инфекциясына шалдыққан қалдағы ең үлкен жастағы науқастың жасы 89-да. Ол кісі бағанағыдай өзінің өмірін сүріп жатыр, иә? Иә. Түсінікті. А ол кісі қанша уақыттан бері осы инфекциямен ауырады негізі? Ол кісіні негізі айта инфекциясы, бай инфекциялар тобына жататын болғандықтан, вирусты жұқтырған адамдар әдетте вирусын жұқтырған тек арнайы қан сынамасын тапсырған кезде ғана біле алады. Ол кісі енді біздің жобамыз бойынша осыдан бір 25 жыл алдын жұқтырған болуы мүмкін, 25-30 жыл бұрын. Тек біз 10-15 жыл уақыт өткеннен кейін ол кісінің жаңағы сыр беріп, иммунитеті әлсіреп, салмақ тастап, ауыра бастаған кезде анықталған. Сол уже бізде есепте тұрғаннан бері 10 шақты жылдың шамасы болды. Сонымен жобалап отырмыз, осымен 25-30 жыл бұрын жұқтырған шығар. Түсінікті. Жалпы енді инфекцияға шалдыққан науқастардың көбісі енді ауыр диагноз ғой бұл. Ауруына сенгісі келмей жатады, емделуден бас тартып жататын жағдайлар бола ма? Бас тартқан жағдайда сіздердің әрекеттеріңіз қандай болады? АИТО инфекциясы арнайы Қазақстандағы бір тізілім бар, айналасындағы қауіп төндіретін аурулар тобына жатады. Яғни АИТО инфекциясын жұқтырған пациенттер айналасына қауіп төндіретін болып есептелінеді. Сондықтан жаңағы біз барлық пациенттерді мәжбүрлеп емдеу деген жоқ, емдеу тегін пациенттің келісімен ғана жүргізіледі. Ал бас тартқан жағдайда біз мүмкіндігінше жаңағы пациентті ескерту жасаймыз бір рет, екі рет. Егер көнбей жатқан жағдайда осы айналасында қауіп төндіретін болғандықтан арнайы тиісті органдарға хабардар береміз. Соның ішінде ересектер болса, ата-аналар болса, ата-ана құқығынан айыру, немесе басқа да жолдармен тиісті құқық органдарына, білім бөлімдеріне хабар береміз. Түсінікті. Енді сөз соңында не айтар едіңіз көрермендерімізге? Енді қазақ халқының дана сөзі бар, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деп. Сондықтан әрине денсаулықты жоғалтып, оны емдеп әуре болғанша мүмкіндігінше ауырмайтын жолды таңдау, бейберекеттік жыныстық қатынасқа бармау, жыныстық қатынас болған жағдайда да тек мүшеқапты қолдану. Осы шарттарды орындағанда бүгінгі тақырыбымыз осы репродуктивті денсаулықты да, жыныстық жолмен жұғатын ауруларды да АИТО инфекциясында алдын алуға болатынына сенімдімін. Түсінікті. Жақмет Намазбел, алғыс айтамыз. Шынымен де біз мынау апталық аясында жастарға қажетті кеңесті айта кеттіңіз. Бейберекет жыныстық қатынасқа түсу ол көптеген қауіпті аурулардың жұқтырудың негізгі жолдары, сондықтан шынымен сақтану қажет. Және де ал инфекция жұқтырған жастардың бағанағы өмір сүру ұзақтығы, ана болу бақыты шектелмеген. Сондықтан тек қана дәрігерлердің айтқанын, медицина қызметкерлерінің айтқан кеңестерін орындау ғана қажет деп ойлаймын. Осымен сұхбатымыз тәмам, алда медицина жаңалықтары. Мегаполиске Түркиядан 3 бірдей білікті дәрігер келді. Медицина мамандары Шымкенттегі студенттік емханада науқастарды тегін қабылдады. Анталиядан келген тәжірибелі мамандардан кеңес алуға бір күнде 58 тұрғын келді. Қызымды алып келген едім. Өте күшті дәрігерлер келіпті Турциядан. Рахмет. Күшті қарады. Түркиядан ересектер және балалар онкологы, ортопед және педиатр мамандары келген. Сонымен қатар дәрігерлер балалар хирургиясы бойынша да қабылдау жүргізді. Жоғарғы санатты медицина қызметкері Альпер Озайп бүгінгі таңда онкологиялық аурулардың балалар арасында көбейіп бара жатқанын айтады. Біз бүгін қазақстандық пациенттерді тексеріп жатырмыз. Олардың басым бөлігі онкологиялық аурумен ауыратын науқастар. Пациенттерді тексеріп, оларға дұрыс ем тағайындап көмек көрсетеміз. Бүгінде онкологиялық аурулар балалар мен жас өспірімдер арасында күннен күнге артып жатыр. Біздің мақсатымыз науқастарға көмектесу, және Қазақстанмен арадағы байланысты нығайту.
Студенты емхана мамандары шетелден дәрігерлерді шақырды, тәжірбе алмазу жұмыстары мұнымен тоқтап қалмайды дейді. Тіпті алдағы уақытта Түркияға науқастарды тегін емделуге жібереміз деп отыр. Бір жобаны іске асырып жатырмыз. Осы бүгінгі таңда өткізілген қаралған науқастардың бәрін мүмкіндік болса Түркияға тегін түрде емдеуге бағыттауға жоба жасап жатырмыз. Европа мемлекеттері тарапынан яғни қалыптасқан фондтар болады екен. Яғни мысалы Түркия мемлекеттерінің өздерінің осындай қайырымдылық қорларына бөлінетін қаражаттар болады. Яғни егер біздегі өткен науқастардың тексеруі ол кісілерге ем алуға келіп тұратын болса, яғни бұл кісілер өздеріне шақыру арқылы толық ақысын, жол ақысын, ем ақыларының бәрін өздері төлеп шақыртады. Яғни біздің жұмысымыз бұл жерде поликлиника біздің емханамызға алып кеп көрсетіп, сол жұмысты ары қарап табыстап беру. Айта кетейік, түркиялық дәрігерлер Шымкентте 25-ші, 26-ші және 27-ші маусым күндері болады. Шымкентте жыл басынан бері 73 кәмелетке толмаған қыз бала көтерген. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасының мамандары мәлімдеді. Олардың сөзінше небәрі 5 айдың ішінде 17 жастағы 38 жасөспірім босанған. 24 жыл 5 айда қала бойынша босанған жасөспірімдер саны 55, 23 жылы 54. 24 жыл 5 айда қала бойынша РСБ порталынан босанған жасөспірімдер саны 44, оның ішінде 15 жасқа дейінгі біреу, 16 жаста 17 жаста 38. Кәмелетке толмағандар арасындағы жүктілік бүгінгі жиынның басты мәселесі. Қатысушылар бұл белең алып бара жатқан проблеманың басты себебі тәрбиенің бұзылуы деп отыр. Ерте жүктілік мәселесі Астанада өткен ұлттық комиссияның отырысында да көтерілген еді. Елордадан келген комиссия мүшесі тәрбиені балабақшадан бастау керек дейді. Ұлттық комиссияның отырысында біздің статистикамен сөйлейтін болсақ, мынау біздің нағыз қаймағы бұзылмаған Ақтау бізде осы ерте жүктіліктен бірінші орын тұр. Сіздер де қалысып жатқан жоқсыздар. Жаңағы зорлық зомбылық пен осы проблемамен екінші орында тұрған осы регион. Жұмыс басты боламыз деп, біз ұрпақтың ең маңызды екенін түсінбей жатырмыз. Ал енді бұның алдын алу, баланы бастан демекші, әрине, біздің бұл бала бақшадан кірілетін бағдарлама болу керек. Қазір енді өсіп кеткен адамды, әрине, жас буындарды мүмкін жөндеуге болатын шығар, өйткені әлі сүйегі қатқан жоқ. Ал енді есейіп кеткендерді не істейміз? Есейіп кеткен сүйегі қатып кеткендерге оның түйсігіне сіңдіру өте қиын нәрсе. Статистикаға сүйенсек, елімізде орта есеппен 100 қыздың үшеуі кәмелетке толмай жүкті болады. Мамандар ерте жүктіліктің алдын алу бойынша түрлі бағдарламаның жүргізіліп жатқанын айтады. Алайда нәтижесі әлі де көңіл көншітпей отыр. Келес аудандағы балабақша бүлдіршіндері жаппай уланып ауруханаға түсті. 2-3 жас аралығындағы балалар бастары айналып, бірінен соң бірі құсып, дене қызуы көтерілген соң қызметкерлер жедел жәрдем шақырған. Ауруханаға жеткізілген балалардың 15-і алғашқы көмек көрсетілген соң үйіне қайтарылған. Ал 19 баланың 3-і жансақтау бөліміне, 16 бүлдіршін жұқпалы аурулар бөлімшесіне жатқызылған. Алдын ала болжам бойынша тәрбиеленушілер таңғы асқа ботқа жеп, түскі асқа сорпа ішкен. Бүгіннен бастап науқастардың жағдайлары қалыпты, бір қалыпты болуына байланысты үйлеріне шығара бастадық. Қазіргі таңда ауруханада жатқаны инфекцияда 3 науқас жатыр. Қалған 3 науқастың жағдайы бір қалыпты. Емін алып жатыр. Климпротологқа сәйкес емін алып жатыр қазіргі таңда. Қазір санитарлық эпидемиология мамандары зертханалық тексеру жүргізіп жатыр. Оқиғаға қатысты облыстық полиция департаменті қылмыстық кодекстің 304-ші бабы бойынша іс қозғады. Сараптама тағайындалды. Аталған факты бойынша полиция мен санитарлық ережелерді немесе гигиеналық нормативтерді бұзу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта сараптама тағайындалды және барлық жағдайлар анықталуда. Тергеу нәтижелері бойынша заңды шешім қабылданады. Жаппай улану жағдайына қатысты аудандық санитариялық эпидемиологиялық басқармасы мәлімдеме жасады. Қазір сынамалар алынып, зерттеу жүргізіліп жатыр. Мамандар алдын ала болжам бойынша таңғы асқа берілген күріш ботқасынан күдіктеніп отыр. Сынамалары тағам өнімдерінен алынды, суларынан алынды. Ал науқастардан құсық, жаңағы асқазан шайындылары, сүртінділер нысандардан сүртінділер алынды. Алдын ала зерделеу жұмыстары нәтижесінде күріш ботқасы күдікті тағам ретінде күдіктелуде. Таңғы асқа күріш ботқасы берілген. Қазір күріш ботқасына сынамалар алынып, зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Түркістан облысының облыстық клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық.
нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездерді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу.